Бақыт қайда барасың? Балбыраған бесікте, қайыры бар есікте. Балалы үйге барамын деп жырлаған екен Қаблиса бабамыз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгін біз Серге екеуіміз қиын тағдырға тап болған тағы бір қандасымыздың отбасына жәрдем беруді жөн көрдік. Сегодня, дорогие друзья, мы расскажем вам о нелегкой судьбе семьи, которым Всевышний Создатель даровал тройняшек. Но врачи, к сожалению, поставили диагноз детский церебральный паралич. И в этом выпуске социального проекта мы попробуем помочь этой семье. Субханаллах, вообще тяжело иметь вот троих детей из ДЦП. Подъезд был угрюк. Алпсика. Ата Гүлмира апай. Гүлмира, саламатсыз ба? Біз күтіп отыр ғой деймін, ашып отыр. Көрейік. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Гүлмира ма? Саламатсыз ба, қалайсыздар? Асылар нәтижелерің арасынан бола ма? Қай мына батырдың аты кім мына жігіттің? Нұрислам, ассаламу алейкум, Нұрислам, өй жан. Өй балапан, ассаламу алейкум. Қалған жігіттер қайда? Үй жан. Кен? Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыздар ма, қалайсыздар ма? Сәлеметсіздер жағдайларың жақсы ма? Өй жандар ма? Балапандар. Не сұрап атыр бұл бала? Күнім. Сіз апасысыз ба? Апасы, нағаш апасысыз ба? Оу, жаным. Әл-әл-әл-әл-әл-әл. Жатыр қалып жатыр мекен, а бізді көр? Біз өзіміз асылар нәтиле арнасынан келіп тұрмыз. То есть мы ведем социальный проект, вот поэтому услышали о вас, именно о вашей ситуации, очень сложно, о ваших детях. Поэтому, альхамдулилла, вот решили сегодня навестить вас, приехать и... Да. Қолдан келген көмекті жасасақ деп едік сіздерге. Егер қолдан келсе, мүмкін болатын болса, еміне көмекте салсақ та, қандай көмек жасай аламыз, сонда көмек жасасақ деп естіп келіп отырмаз. Алла жеңілдік берсін, көріп тұрмыз, сынақтарыңыз оңай емес. Бір бала ауырса оңай емес, бірақ үш баланың бірдей ауырғаны ананың жүрегіне қатты батады. Мойнына әр үш минут сайын герцтарын менять етеміз аппарат арқылы. Мынаның мощностын қандай қылып қоясыздар? Мынаның мощностысы 5, 3 минутқа өзі нетеді. Қазір 77-10. Қазір уже басталып жатыр ма? Істеп жатыр ма? Мұны былай істемесе қызыл жанып тұрады. Істеп жатыр деген сөз? Иә, мынау істеп жатыр деген сөз. Сонан бүйтіп қаптап қоямын мен. Бұны не дейді ғой, жаңа физиотерапия ғой не? Физиотерапия. 15 күн істейсіз, 15 күн демаласыздар. Мынау кішкене қатты сезу үшін. Сезіп ойнай береді, өйткені мен тағы анау балам жылап қалса мен жатқызып қоямын да, өзінің нелерін жасай береді, мультиктерін көріп, арғарда мен только анау уақыттарын менять етемін өздерін. Бала шошуы мүмкін, бала көз тиюі мүмкін, енді үшем деген енді көз тиюі мүмкін, көз өтуі мүмкін, әртүрлі жағдай болады. Сондай жағдайда балаға негізі ең күшті пайда беретін нәрсе ол дем салу керек. Құран оқып дем салу керек. Мысалы Фатиха сүресін білетін шығарсыздар негізі? Мен ана Ықылас дегенді нені наизусть білемін, бірақ та Ықылас сүресін, иә? Иә, бірақ та оны басқаны да сотканнан жоғалып басқа біреуден алғаны ғой. Қараңыз, мен сізге мін қараңыз. Мен сізге мына жерде бүкіл дем салудың бағана тәсілдері бар. Мінесіз, мына мен сізге
Фатиха сүресін жеті рет, аят дұрыс көрсе, кафирун ихлас фалах деген ең қысқа сүрелер ма. Оңай негізі тауып алуға болады. Мен сізге WhatsApp-қа жіберемін осыны. Сосын баланы прям оқисыз да, күнде кешке жатарда. Фатиха сүресін жеті рет, жаңағы аятыл көрсе бәрін оқып, сүф-сүф деп әр сүрені оқығаннан кейін сүф деп үрлейсіз. Сөйтіп баланы мына басына, былай денесіне, бәрін аяқтарына бүйтіп сеп шығу керек. Күнде. Сол кезде бала шошымай, түнде жақсы ұйықтайды. Түсіндіңіз ба? Өйткені көп нәрсе негізі баланы шошиды, кейбіреулердің балалары шошығаннан да болады кейде. Сосын көз тию дегенді біз білмейміз ғой. Бітті деп көрсетіп отыр ғой. Көз тию дегенді білмейміз ғой ол. Пайғамбарымыз тағдырдан озатын бір нәрсе болса, ол көз тию озатын еді деген да. Ал пайғамбарымыз немерелеріне күнде сүйтіп дем салатын болған. Мен сізге WhatsApp-ымызға жіберіп қоямын. Мысалға міне менде қазір көрсетіп қояйын міне. Мынандай дем салудың әдіс тәсілдері бар. Қалай оқу керек? Осыны мен сізге WhatsApp-ыңызға жіберіп қоямын. Сіз күнде осыны тура мен айтқандай істеп оқып, үш балаға үш реттен кәдімгі сөйтіп салып жатып көр. Өйткені енді Алла шипа бермесе адамның қолында ештеңе жоқ қой әрине. Себебін жасаймыз әрине, бірақ сондықтан осы нені күнде жүрген балалар бүйтіп сүф деп неғаннан кейін бағана негізі баған тфай-тфай деген бар ғой. Негізі тфай-тфай көз тимесін деп жатып осында шариғаттан шыққан негізі. Яғни бұрын Фатиханы оқып, Құранды оқып сүф-сүф дейтін болған, кейін әшейін атеизм келді, жаңа құдайсыз қоғам келді. Сол кезде не істеді? Совет одағының кезінде Құран оқуға болмайды, әшейін тфай-тфай дей салатын. А тфай-тфай дегеннен пайда жоқ, егер біз Құран оқып дем салмасақ, тфай-тфай дегеннен пайда болмай қалады. Түсіндіңіз ба? Не істейді, балаға қалай көмектеседі? Мына балаға тұруды үйретеді. Тұруды үйретеді. Бастың қан айналымы дұрыс айтады. Адам көзбен көз қарау керек қой. Соны үйретеді қарауға. Бала жата деп, оны көріп, жата беру керек деп ойлайды да, көзбен. Сөйтіп түсіндірді бізге көзбен көз. Бала көзбен қарау. Қалай істейміз, қалай тұрғызамыз? Мен оны қазір кішкене жақындатамын. Мына жерге аяғын қоямыз, иә? Қараңыз, мына аяқ қоятын жері бар. Мінекей, мына аяқта тұрғызатын жерлері бар, иә? Ей, машалла. Қана, үстіп сап қоясыз, иә? Мынаны бір жақтан сатып алдыңыздар ма? Не істедіңіздер ма? Күйеңіз өзі жасады, иә? Қанша тұрады деген негіз бар? 380 теңге. Күйеңіз қолынан келетін болып тұр ғой, иә? Жоқ, ол заказ етіп. Қолдан жасатты десеңші? Цехтардан. Машалла, машалла. Әні, міне. Соткіге тоқтайтын шығар, сотка ғой. Бірақ оны көрсету керек өзі. Әні. Енді осылай қанша тұру керек? 40 минут күнде тұру керек. Таңертеңгісін 40 минут күнде тұру керек, иә? Таңертеңгісін кешке қарай. Екі рет па? Күнде екі рет, иә? Дорогие телезрители, мы сейчас вот в городе Капчагай подошли к медицинскому центру, где нас ждет уже, получается, врач-терапевт, который именно уже в течение 6 месяцев делает тройни, то есть тройня проходит массаж именно в этом медцентре. Сейчас вот мы проходим. Құрметтілі көрмендер, біз
үшемнің үшеуінде қазір массажға алып келдік. Үшеуінде массажға алып келдік. Ата-анасы осы үймен екі ортаны тоздырып жүргенде алтайдың уақыты болды. Дорогие телезрители, друзья, мы вот сейчас зашли в кабинет, где именно работает врач и проводит именно вот мануальную терапию. Нурмухаммад, осы балалардың ішінде ең жағдайы нашарлауы. Нурмухаммадтың басқа балаларға қарағанда дамуы өте кеш, белін ұстай алмайды, әлі дұрыс отыра алмайды, еңбектей алмайды балалар. Аяқтарына ондай арнайы мынандай міне аяқ киімдер киеді. Мына майыс сіңірлер тартылып кетпес үшін арнайы мынандай аяқ киімдер киеді. Я мына оны киіп. Байқасаңыздар, міне қатты сіңірлері талтырып, бит жиырылып қалмас үшін, тартылып бит қатты жиырылып қалмас үшін мынандай аяқ киімдер кигізеді аяқтарына. Массаж жасағанда осы шешеді. Қасаңыздар, массаж жасап отқанда бұл балалар жылайды. Мәселен, басқа кісілерде балаларға ол керісінше рахат болуы мүмкін, бірақ бұл балалар жылайды. Неге? Өйткені сіңірлері ауырады. ДЦП диагнозы бойынша бұл ауырады кәдімгідей. Әр массаж ол үлкен қиындық, үлкен ауру сондайдан өтеді бала. Мама, получается, постоянно рядом с ребенком находится. Она его успокаивает, так как ребенку, возможно, в те моменты, когда врач растягивает его очень больно, какие-то, возможно, болевые ощущения вызывает. Но, тем не менее, этот метод очень эффективный. Ахындарымыз айтады ғой, жүргізсең де билікті мың кісіге, орансаң да дүние түлкісіне, шіркін-ай соның бәрі жетпей деген өз балаңның бір ғана күлкісіне деп. Бала жылаған кезде адам жүрегі езіледі екен шынында да. Балалар жыламасын, ағай. Балалар жыламасын. Самое сложное в таких моментах, дорогие друзья, когда ребенок еще не говорит, и он как бы не может, да, передать своих каких-то вот внутренних болезненных ощущений, которые вот он ощущает в этот момент. И действительно наши сердца, сердца родителей в такой момент трепещут от любви к своему ребенку, от милости к нему. Поэтому действительно, дети – это наше будущее. Пусть все наши дети и дети на всей планете будут здоровыми, иншаллах. Ну, дорогие телезрители, мы посмотрели, увидели, как проводится именно вот мануальная терапия, как делают этот массаж. Хоть и болезненный, но эффективный. Сейчас мы направляемся в сторону дома. Поехали. Когда
когда мы слышали именно такую новость, что вот есть в Капчагае семья, маленькие детишки, и именно вот парализованные ДЦП детским церебральным параличом, ну, действительно, это сколыхнуло нас и сподвигло как бы вот приехать и действительно снять такую вот отдельную программу о вас. Вот, потому что такое сейчас даже не каждый день встретишь, чтобы именно вот тройня была вот с такой патологией. Они у вас, получается, ну, первая была дочка у вас, да? Она, ей сейчас 10 лет, она родилась здоровой, без патологии. Потом у вас вот такой вот стоп, период времени. Вот расскажите отсюда поподробнее вообще, что случилось? После дочки у меня была операция 8 месяцев. Потом мне удалили одну трубу. Ну, у меня была возможность родить. Я лечилась. Был просвет, говорили. И потом, вот в 2014 году, мне окончательно в ХАК-центре сказали, что больше у тебя надежды нету, что ты не сможешь больше иметь детей. Потом так все быстро получилось. В 2015 году я забеременела. Брала, ну, калау мингуло. Сюда пайта был туган гизде. Сосын, уезу уш шуруккана оплотвориться етті де. Бреусы слабый болды. Сон врачтар бәрін үшеуінде де салды, урықтандырды да. Бірақта бәрі были нет. Ну, уверена, что только один брак, урок не тет, потому что бреусы ғана живой болды. Мен уже через 2 недели барған кезде мағам айтады, что у троих бьется сердце, дейді. Ну, говорят, то, что возьмем мою одного, уберем, дейді. Ну, я мен сразу же тұрмай, ну, қалғандарына не бармадим, да? Ну, что они живы останутся. Ну, говорят, нет, таких нету гарантий, дейді, да? Ну, они меня сразу предупредили, говорят, ты не сможешь дотянуть до 7 месяцев, депше. Только до 5 месяцев такие случаи были. Даже и куша айнда уже бала цукалат, деп. Сөйтіп айтты маған. Шынымды айтсам, Аллахтан қорықтым мен. Я не знала, что они такие родятся. Осы немерелерім осы дүниеге келгенде қуанышымыз, қойнымызға сыймап еді. Одан кейін осындай жаңағы 8 айда осындай қасіретке еттік, сондай өстіп ДЦП болды, өстіп балалар. Енді мен қалай айтам, мен өз балаларым қалай өлтіремші? Бәрі айтады, откажись, дейді. Чтоб муж не бросил, дит. Люди там, может, говорят, кушать там. А мы просто любой, даже вот игрушку, он подудит в эту игрушку. Каждый день начали радоваться. Каждая ихняя победа, это вот у нас цель появляется, надежда появляется, что это все мы не зря делаем. А я вот даже сейчас вот смотрю на вас, да, могу сказать, вот во всеуслышание могу сказать, что вы очень счастливый человек. Очень счастливый человек. Потому что есть люди, да, есть люди, к сожалению, в нашем, вот в наше время и в наше общество, в нашем обществе есть люди, будучи дети здоровые, без никаких патологий, совершенно, вот абсолютно здоровые, они оставляют таких детей. Где-то у обочины, где-то в мусорках, в туалетах оставляют детей. А вам, то есть, Всевышний Создатель даровал такое сердце материнское. Это действительно такое сердце, но несравненное сердце. Трое детей на сегодняшний день очень тяжело действительно следить как-то, да, за ними, обхаживать их. Но все-таки вы, да, а вы, несмотря ни на что, боретесь до конца. А Всевышний Создатель, он всемогущий. Он может просто на пустом месте что-то воссоздать.
Если он скажет «будь», оно станет. Поэтому сейчас мы просто все вот вместе хотим пожелать вам сил, чтобы вы действительно не сдавались и шли до конца. И уже по завершению, Создатель обязательно вам дарует и облегчение, и счастье. Поэтому не теряйте никогда надежды. И просите все только у Создателя. И Он исправит ваше положение. Альхамдулиллах.